Подписчиктер. В общем, бүгін біздер дейтін необычный, донатерский, в общем, топовый аккаунттардың ID-ін көретін боламыз. Сендер обязательно осы каналға тіркеліп, комментарийға өз ID-іңді жазып кет. Кімнің ID-і көп лайк жинайды, соған 500 алмаздың көлемінде подарок жіберетін боламын. Және жанына ID-іңді жазып кет, мен обязательно жіберетін боламын. Ал біз видеоға, то есть ID-ларды көруге кеттік. И бізде бірінші аккаунт мынандай бір непонятный жазулармен, білмеймін қай тілде екенін. 2 сағат бұрын кіріпті. Давайте кіріп көрейік, қандай аккаунт екен. Так, ё-моё, 100-уровень ғой мынау, өу. Жоқ, мына медальдар нормальный, бірақ мынау 100-уровень ғой, ёпта. Лайкі 32 лайк бар екен. Кулакты до конца дамытып жатты. 100-уровень деген бә. Мынау разработчиктің баласы емес қой, случайно? Тұра тұрыңдаршы. Бұл 100-уровень, бұл матчы да көп емес. Всего матч 100-ден аспайды ғой мынау. 100-уровень деген сұмдық қой бұл, е. Ё-моё. Давайте біз келесі аккаунтқа кеттік. Так, бізде второй аккаунт, 5 мет дейді, 85 уровень, 30 күн, по идее, тастап кеткен бар ғой. ЖБ тастап кеткен мынау ойынды. Так, 85 уровень, 33 мың лайк, может, қазірге дейін ойнағанда бір где-то бір 50 мың лайкқа дейін жеткізіп қоятын шығар. Так, White 444 сияқты киінеді екен мынау. Басына қоян киіп алады екен. Ешқандай гильдияда жоқ. 85 уровень ғой, ё-моё. 7 мың, почти 8 мың, 12 мың, 43 мың килл деген, ойбой. 25 мың матч, 7 мың матч, 3 мың матч. Күні түні Free Fire ойнайтын сияқты ғой. Так, біз келесі аккаунтқа кеттік. Так, үшінші аккаунт PS Ruok 999 деген, не запрос жасап қоя салайық, қабылдап қалса да. Так, 30 күн бұрын кірген екен бұл да, по идее, тастап кеткен сияқты, тастап кеткен ау. Оппо, үстіне жаман емес. Так, 11 мың лайк бар екен. Білли бір гильдияның несі екен? Регион Қазақстан ба, не, Қазақстандікі ма, не мынау? Мә, вот это поворот. Так, 6 мың матч отрядпен, дуомен 2000, почти 2600, 1700 соло матч, битва отряд, битва отряд 643. Білмеймін енді. Нормальный топ, топ қой мынау. Давайте біз келесі аккаунтқа кеттік. Так, бұл бірінші подписчигімнің аккаунты. Өткен жолғы видеода комментарийға өзінің ID-ін жазып кетті. Так, енді сол баланың аккаунтына кеттік, шол шығайық. Сендер де осы менің видеоларыма түскілерің келсе, егер де осы видеоның астына обязательно комментарий жазып кет және ID-іңді міндетті түрде жазып кет. Так, сеті неплохой. Так, гильдиясын көрейік. Ош Арми дейді. Так, қырғыз бауырларға сәлем. Егер сен, қырғыз бауырым, көріп отырсаң, осы видеоға лайк басып, подписаться етіп кет. Қазақ, қырғыз бір туған дейді ғой. Давайте біз екінші подписчигімнің аккаунтына кеттік. Так, екінші подписчигімнің аккаунты кз Айпар дейді. Так, 6 сағат бұрын Free Fire'ға кіріпті. Давайте кірейік. Сетіне баға беріп кетейік. Так, шашына қызыл, үстіне қызыл. Так, так, 10-нан бір 6 деген баға беремін енді мына сетке. Сли андай мықты емес екен. Маскаге бір ана ақ мұрт бар ғой, соны тағып алса, бір жынды кететін еді бар ғой. Так, сапақ деп жазып қойыпты мына жерге. А так нормально, так себе пойдет. Егер де саған видео ұнаса, каналға тіркел, осы видеоға лайк бас, комментарияға өз айыңды обязательно жазып кетші, родной. Өткен сен келесі видеоға обязательно түсіп қалуың мүмкін, сондықтан айдиіңді жазып, астына нормальный, өзіңнің нормальный фразаңды жазып кет.